жылдан жылға мемлекеттік сатып алу заңнамасына кәсіпкерлер үшін маңызды көптеген жақсы өзгерістер енгізіліп, жетілдірілу үстінде. Осы орайда кәсіпкерлерге жаңа заңнамаларды түсіндіру мақсатында облыстық кәсіпкерлер палатасының ұйымдастыруымен мемлекеттік сатып алу мәселелеріне қатысты сала өкілдері мен кәсіпкерлер қатысқан дөңгелек үстел өтті. Армысыздар, эфирде бизнес бағдар хабары және оның жүргізушісімен Балдырған Мамен. Еліміздің мемлекеттік сатып алу заңнамасы жыл сайын өзгерістермен толықтырулар енгізіліп, жетілдірілу үстінде. Алайда кәсіпкерлер бұл өзгерістер туралы толыққанды түсінбеуіне байланысты жүзеге асуы кешеуілдеп келеді. Сондықтан да облыстық кәсіпкерлер палатасы, облыстық мемлекеттік сатып алу басқармасымен бірге мемлекеттік сатып алуға қатысты жергілікті кәсіпкерлерге түсіндірме беру үшін дөңгелек үстел ұйымдастырды. Келесі жылы болатын жаңа бірінші категория конкурстар болса, соған жергілікті мекеме алу керек. Айтып тұрмын, келесі жылдың 1 январынан бастап қайтадан бұның тізбегін көлемін ұлғайтып, бойынша товар қосатын, услуг қосатын, қандайын қосатын пока білмейміз. Бізден ұсыныстар сұраған, біз енді мынау екінші категориялы тұрғын үйлерді қосу жөнінде ұсыныс бергенбіз. Тауарлардың ішінде әмек қойып кеттік, 22 миллионнан асатын болса осыған кірсін деген сияқты. Сондықтан бұған шамалы немен қарау керек, түсіністікпен. Келесі жылдан бастап білікті әлеуетті өнім берушілердің тізіліміне енгізілген әлеуетті өнім беруші конкурсқа қатысқан кезде өздерінің біліктілік талаптарына сәйкес келуін растайтын құжаттарды бермеуге құқылы. Білікті әлеуетті өнім берушілердің тізіліміне енгізілген уақыттан бастап бір жыл ішінде тек банкілік кепілдік ұсынса конкурсқа қатысуға автоматты түрде рұқсат алатын болады. Шара барысында кәсіпкерлер өздерін толғандырған сұрақтарға сала мамандарынан жауаптарын алды. Осы заңның шеңберінде мемлекеттік сатып алу, алдын ала біліктілік іріктеу арқылы конкурс тәсілімен жүзеге асырылатын тауарлардың, жұмыстардың көрсетілетін қызметтердің тізбесінде жауапкершілігі күшейтілген бірінші деңгейдегі ғимараттар мен құрылыстарды салу жұмыстары енгізілген. Алдағы уақытта да бұл жұмыстар жалғасын тауып, мемлекеттік сатып алуда жергілікті қамтудың үлесін арттырамыз, дейді сала мамандары. Бизнестің жол картасы 2021-ғай бағдарламасы аясында аймақ кәсіпкерлеріне қайтарымсыз грант берілуде. Конкурсқа қатысқысы келетін өтінім берушілер жаңа бизнес идеяларын ұсыну қажет. Аталмыш конкурсқа ісін жаңа бастаған кәсіпкерлер, әйелдер, мүгедектер және 50-ден асқан адамдар қатысады. Айта кетейік, жоба құны 3 миллион теңгеден аспауы қажет. Сондай ақ ұсыныс беруші қаржының 10% өзі қаржыландырады. Осындай грантты жеңіп алған қаламыздың тұрғыны Ғанибек Садуақас өзінің ұсталық өнерінің арқасында кәсіп ашуға қол жеткізіп отыр. Жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы осы мемлекеттен 3 миллион теңгеге дейін қайтарымсыз грант алуға болады. Бұл атайтып отқандай қайтарымсыз грант болғаннан кейін жаңашылдық, жаңа бизнес болу керек. Басым бағыт соларға беріледі. Оған қатысу үшін осы Атамекен кәсіпкерлер палатасы арқылы екі өндік оқудың сертификатын алу керек, бизнес жоспар болу керек. Және де осы грант жарияланған уақытта осы өтін жаңағыдай керекті құжаттарын өткізу керек. Қызылордалық ағаш ұстасы Ғанибек Сәдуақас кәсіпке негізделген инновациялық жобаның арқасында грант жеңіп алған. Ол қайтарымсыз қаржыға ағаш ұстасына қажет еңбек құралдарын сатып алды. Алғашында жай ғана қызығушылық танытып бастаған шебердің бұл кәсібі кейіннен оның нәсібіне айнала бастады. Оның қолынан шыққан дүниелер қазақы дастарханның нақышын келтіретін, бір қойдың еті бірақ сиятын астаулар, қазақтың ұлттық аспаптары домбыра, қобыз, түрлі ұлттық нақыштағы кәдесыйлар кез келген адамды қызықтырмай қоймайды. Осы кәсібін дамыту мақсатында Ғанибек Сәдуақас облыстық кәсіпкерлер палатасына барып кеңес алады. Қайтарымсыз грант туралы естейді. Білімі бойынша ауыл шаруашылық маманы бизнес кеңесші курсынан өткеннен кейін бизнес жоспарын жасап, грант алуға өтінімін береді. Оның бизнес жоспары сарапшылар тарапынан өз бағасын алып, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 630 мың теңге алады. Асты біздің ата бабамыздың салттық дәстүрімізден көненің көздері қалған біз қазіргі заманда
осы жаңғыру, жаңарту, біздің президентіміздің айтып атқан, мақала жазып атқан нелеріне сәйкес, қазіргі сол жаңғыруға ойласты, осы бейлгі облыс әкімінің грантына қатысып, сол грантты жеңіп алғанмын. Содан бастап, 6-7 ай болды, жұмыс жасау атымыз, ағаштан астаулар жасау, қазақтың ескіден қалған қобыздарды жаңадан жасап, сол музыкалық аспаптар жасап, сувенирлер, кәдесыйлар жасап, солардың бәрін халыққа жас ұрпақтарға жеткізу үшін осындай шеберхана ашқан болатын. Шеберхананың аты Шаңырақ, міне көріп тұрсыздар. Маусым айынан бастап, экспоға байланысты 20-сында соған көп жұмыстар жасадық. Шебер Экспо халықаралық көрмесіне өзінің қолынан шыққан ұлттық бұйымдарды апарып, қалың көпшіліктің ризашылығына бөленді. Оның ішінде шетелдік қонақтар да бар. Одан бөлек іскердің дайындаған нарқобызына сонау Екібастұздан, Павлодардан келіп тапсырыс берген. Кәсіпкердің келешекте өндірісті кеңейту ойында бар. Өйткені дайын өнімдерге сұраныс жоғары. Ұлттық нақышта жасалған астаулар да, кәдесыйлар да лезде өтіп кетеді, дейді шебер. Жалпы мен бұны ашқандағы себебім қазақтың көне дәстүрдегі астауларын, кәдесыйларын, музыкалық аспаптарын қайтадан жаңғырту. Соны қайтадан ескінің көзін жаңартып, халыққа ұсыну бұл есептелген. Сол арманыма жетіп келе жатқан сияқтымын. Осындай шаруаларды келешекте қолға алып, әлде де жаңағы үлкейту, жан жақтан шеберханаларды көбейту бір орталыға шығам ба деген ойым бар. Сондай мақсаттарымызбен қазір жұмыс жасап жатырмыз. Бүгінде шебер өзінің шәкірттерін дайындап, осы кәсіптің қыр-сырын жете меңгертуге тырысуда. Ескінің көзін жаңғыртуды қолға алған іскер атабзелдерін де жасайды. Асығың алшысынан түссін деген кәдесіі және бар. Ағаштан түйін түйген ісмер берекелі іс арқылы қолөнердің көкжиегіне көтерілеріне сеніміміз мол. Жалағаш ауданында түрлі мемлекеттік бағдарламалар негізінде шағын және орта кәсіпкерлік саласында 77 жоба қаржыландырылды. Мемлекет ұсынған қолдауды ұтымды пайдалануға өңірлік кәсіпкерлер палатасы ұйытқы болды. 9 ай қорытындыланған жиынды бейнематериалдан көре аласыздар. Кәсіпкерлікті экономиканың драйверіне айналдыру бүгінгі күннің талабы. Бұл ретте кәсіпкерлік палатасының аудандық филиалына артылған жүк салмақты. Филиал қызметкерлері кәсіпкерлікпен айналысуға ниет білдіріп, өз ісін дөңгелеткісі келетіндерге жан-жақты көмектеседі. Мәселен, мемлекеттік бағдарламалар арқылы қаржы алудың жолын көрсетеді. Бизнес жоба жасаудан бастап, заңгерлік, бухгалтерлік кеңестерді тегін береді. Осындай мүмкіндікті тиімді пайдаланғандардың бірі Гауһар Байсейітова. Ол нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасымен 1 миллион теңге несие алып, өз ісін бастады. Өзім тоқымамен айналысатын болғаннан кейін тоқымаға үлкен миллионның үстіндегі оборудованиеге көмек сұраған болатынмын. Сол көмекке қазіргі күні маған сол көмек беріліп тұр. Енді қолымның жеткеніне өте қуаныштымын. Бұл бағдарламаны ұйымдастырған және ашқан жоғарыдағы ағаларымызға көп-көп рахмет айтамын. Қазақтың қарашығын жасап шығарғым келеді қазіргі заманға. Соны жасап шығарып, сол идеямды айтып, бизнес жоспарымды солай жасадым. Жасап берді, көмек берді, мына кәсіпкерлік аудандағы нелер, палатасындағы қыздар, ұлдар, жігіттер соныменен сол жобамен барып қорғап шығып не алдым. 1 миллион кредит алдым, 1 миллион кредитке мен киіз басам, жүн түтетін станок, ол станогымды алдым, мақта түтем, жүн түтем, сонымен киіз бастым, бау тоқыдым қарашидың. Қазір көрпешені құрап атырмын. Гауһар мен Қаныңкүл секілді кәсібін жаңадан бастаған 6 кәсіпкер мемлекеттік қолдауын сезінді. Енді олар шаруаны дөңгелету бағытында еңбек етпек. Жалпы кәсіпкерлік палатасы бизнес өкілдеріне қаржы алуға қолдау ғана көрсетпейді, олардың құқығын да қорғайды. 655 кәсіпкерге өтініш білдірді. Сервистік қызмет қолдауға байланысты, бизнес жоспарларын жасап беруге байланысты барлығына да жан-жақты көмек көрсетілді. Сонымен қатар құқығын қорғауға байланысты 13 өтініш түсті кәсіпкерлерден. Ол 13 өтініште толықтай шешім тапты. Прокуратура органдары, жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, ол өтініштердің бәрін толықтай қанағаттандырды. Жыл басынан бері ауданда 222 кәсіпкер өз ісін бастаған. Жалпы қазіргі таңда кәсіпкерлік субъектілер саны 2500-нан асып жығылады.
Айта кетейік, былтыр жаппай кәсіпкерлікті дамыту мақсатында ауданда 2016-2020 жылдарға арналған дамыту картасы қабылданғанда. Жоба аясында 503 миллион теңгені құрайтын 55 жоба жүзеге асырылып, 174 жаңа жұмыс орны ашылды. Есепті кездесуде кәсіпкерлер өздерін толғандырып жүрген сауалдарын қойып, ұсыныс пікірлерін айтты. Кәсіпкерлік палатасының басшысы жиын барысында көтерілген мәселелердің ешқайсысы ескерусіз қалмайтындығын жеткізді. Осы облысымыздың өзі өңіріміздің деңгейінде шешілетін мәселе, біз осы өңір аймағымыздың деңгейінде шешеміз. Егер бұл мәселе заңнамалық актілерге бір өзгеріс енгізу керек қажет болса, онда біз оны өзіміздің жоғары Астанаға басшылыққа жолдаймыз. Сонымен қатар біз айтатынымыз, бізде реестр проблем деген бар. Сол жерде біздің өңірлік деңгейде және республикалық деңгейде реестр проблемге осы мәселені бәрін енгіземіз, сол шешу жолдарын қарастырамыз, ұсыныс береміз. 4 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан кәсіпкерлік палатасы бизнес өкілдерінің қорғаушысы һәм қолдаушысына айналды. Тек ынта жігер мақсат болса, кез келген істі дөңгелетуге мүмкіндік барының айғағы бол. Бүгінде елімізде кәсіпкерлікті дамытуға баса маңыз берілуде. Өз ісін ашамын деушілерге кәсіпкерліктің әліппен үйрететін де, қаржылай қолдайтын да бағдарламалар мен ұйымдар жеткілікті. Олардың басты мақсаты таяу уақытта еліміздің экономикасындағы шағын және орта бизнестің үлесін барынша арттыру болып отыр. Бай болу үшін кәсіп керек, ал кәсіп болу үшін бизнес сауаттылық қажет. Әрдайым ізденісте болайық. Келесіде жүздескенше.